Көктемгі дала жұмыстары күн өткен сайын қыза түсуде. Қазір жаздық арпа мен қоса басқа да масақты дәнді дақылдар тұқымын себіліп жатыр. Сонымен қатар көкөністер мен бақшаларда орналастыру жұмыстары да қолға алынуда. Ал ең бастысы егінмен айналысушылар биыл ағын су проблемасын артта қалдырмақшы. Бүгінде жерасты суларын тиімді пайдалану үшін бұрғылау жұмыстарын жүргізіп, қарағатсыздар ашылуда. Шоудан да егістікке баратын су жүйелері қоқыстан азартылып, қайта қазылып, тазаланып жатқан каналдар жайында тілшіміз Бақшан Советұлы айтып берсін. Шу ауданына қарасты Алға ауылында 36 шаруа қожалығы болса, олардың басым бөлігі егістікпен айналысады. Алқапқа ағын су негізінен күйген канал арқылы келеді. Қазір мұнда қызған жұмыс. Алып экскаваторлар каналды қайта тереңдетіп қазып жатыр. 18 шақырымға созылып жатқан каналдың былтыр 5 шақырымы тазаланса, биыл 7 километрі қамтылмақ. Оған әрине көптен бері су тапшылығын көріп келе жатқан ауыл диқаншылары қуанышты. Бұл каналдың енді қуаты 1200 литр секунда нетіле жүргізілген өте үлкен канал. Бірнеше жылдар бойы шаруашылықтар бір-бірімен келісімай бұл каналға талас болды. Бұл су қиын болды айна. Сонымен ақыры келе-келе осы каналды бәріміз күнде жиналыстың арқасында осы каналды қайтадан жандандырып жатырмыз. Жерді емініп егістікке ден қойған Рысбек Ибраимовтың осы маңда 50 гектар жері бар. Жылда мал азығы шошқамен жүгері және көкөніс өсірумен айналысады. Өткен жыл қуаншылық болып, ағын су жетпегендіктен егіннен де жөнді өнім ала алмапты. Биыл ол олқылықтың орнын толтыратын шығармын деп үміттеніп отыр. 50 гектар жоңышқа еккем. Мынау енді былтыр қуаншылық жылы болып, кішкене суымыз тапшы болып, біраз қиналдық. Биыл Құдайға шүкір күйген каналын тазалап, мені көңіл бөліп, сол басынан бастап тазалап келе жатыр. Мыңда бір рахмет бұл кісілерге көмектесіп жатқанына. Ұзақ жылдар бойы каналдың тазаланбауына байланысты ағын судың да ысырабы жоғары болып келген. Тіпті кейбір жерде ол 65-70% құрапты. Сондықтан да Тасөткел су қоймасы өндірістік басқармасы 60 шақырымға созылып жатқан 13 каналды қазып, қоқыстан арылтпақшы. Барлығын қосқанда біз 13 канал тазалауымыз керек. Соның мынау 4-ші канал тазаланып жатқан. Осыдан кейін біз мына Төлеби ауыл округындағы 9-94 сары каналын тазалауымыз керек. Жалпы Тасөткел тоғаны бойынша 16536 гектар жер, ал оң және сол жағалау тоғандары арқылы 7500 және басқа каналдар бойынша 1,5 мың гектар егістік алқаптарға су барады екен. Су тапшылығы қатты сезіліп тұрғанда оны барынша тиімді пайдалану үшін барлық каналдар мен арықтар мамыр айының аяғына дейін толық тазаланып бітпекші. Бақытжан Советұлы, Қанат Бақтұлы, Жамбыл Ньюс.